Қайырлы күн. Аты жөнім Елжас Ертайұлы. Бақытты отбасы отбасылық кеңес орталығының құрушысы әрі кеңесшісімін. Бүгін сіздермен отбасы туралы сөйлеспекпін. Отбасы дегеніміз не? Отбасы ұғымын қалай түсінуіміз керекпіз? Біздің қазақта керемет бір сөз бар. Отан отбасынан басталады. Қоғамның ең кіші бөлшегі отбасы деп аталады. Қоғам отбасылардан құралады. Егер де осы ең кіші бөлшек сапалы болса, мықты болса, онда қоғам да мықты болмақ. Ал егер осы кіші бөлшек отбасы өз ішінде іріп-шіріп, шаңырағы шайқала бастайтын болса, онда қоғам да өзінің ішінде іріп-шірейді, онда қоғамда да проблемалар көбейе береді. Сондықтан да отбасы институтына ерекше көңіл бөлу керек екендігін айта кеткім келеді. Еліміз ажырасу статистикасы бойынша әлемде алғашқы ондыққа кіреді. Нақтырақ айтсақ, 9-шы орында. Біз қазірге дейін жер көлемі бойынша 9-шы орындамыз деп мақтаныш тұтып келген едік, бірақ өкінішке орай соңғы кездері ажырасу статистикасы бойынша да 9-шы орынға төмендеп кеткен екенбіз. 2016 жылдың статистикасына көз жүгіртер болсақ, 2016 жылы 140 мың жұп отбасы құрса, 51.575 жұп ажырасқан екен. Қысқаша айтқан кезде 3 отбасының біреуі ажырасады деуге болады. Бұл біздің қоғам үшін өте үлкен бір проблема. Сондықтан да осы проблеманың өзі бізге отбасы институтына ерекше көңіл бөлу керек екендігімізді көрсетеді деп ойлаймын. Әрине, отбасы институтына көңіл бөлу мемлекет тарапынан бастау алу керек. Дегенмен де тек қана мемлекеттен күтіп отыра бермей, әрбір қоғамның мүшесі, өзін жеке тұлға санайтын әрбір адам өзінің үлесін қосуға тырысу керек деп ойлаймын. Мен де өзімнің жастарға арналған семинарымда жастардан жиі сұрайтын бір сұрағым бар. Патриотсыздар ма? Әрине, бәрінің жауабы иә. Өйткені олар патриот болу керек екенін біледі. Патриот деген сөздің жақсы сөз екенін де біледі. Бірақ олар патриот ретінде не істеу керек екенін біледі ме? Расында да патриот ретінде не істеу керек? Сіз қалай ойлайсыз? Осылай сұрақ сұрап, сәл жауабын күткеннен кейін сұрақтың жауабын өзім беруге тырысамын. Патриот ретінде біз бақытты отбасы құруға тырысуымыз керекпіз, және де бақытты отбасы болуға тырысуымыз керекпіз. Неге? Өйткені бақытты отбасы шаңырағында тәрбиеленген ұрпақ бақытты ұрпақ болады, бақытты бала болады. Ал бақытты баладан құралған қоғамда бақытты болмақ. Сондықтан да қоғамның әрбір мүшесі, әрбір жеке тұлға отбасы институтына өз үлесін қосу үшін бастапқыда бақытты отбасы құруға тырысу керек, және одан кейінде бақытты отбасы болуға ұмтылу керек. Айтуға оңай, гәп осында. Ал қалай бақытты отбасы боламыз? Менің ойымша, бақытты отбасы болуға жұптар бірге ұмтылу керек. Екеуі бірге бақытты отбасы болудың қыры мен сырын бірге зерттеп, үйренгендерін отбасыларының басты қағидаларына айналдырар болса, бұл жұптан бақытты адам болмас еді деп ойлаймын. Сондықтан да мен білемін, бізде бәрі жақсы деген сөздерге алданбай, өзімізді бақытты отбасы болу үшін арнайы дайындауымыз керек деп ойлаймын. Сөзімнің соңында айта кетерім, бізде осы отбасы институтына өзіміздің үлесімізді қосу мақсатында бақытты отбасы мектебі айдары мен апталық кеңесімізді бөліспекпіз. Аптаның әр сәрсенбі күндері бақытты отбасы мектебі айдарымен жұбайлар арасында қарым-қатынас, жұбайлардың сезімдерін әлсіретпеу, керісінше сезімдердің күшейтудің жолдарын апталық сіздермен бөлісіп отырмақпыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің видеоларымызды көріп, өздеріңіздің таныстарыңызға да ұсынуларыңызды сұраймыз. Егер де біздің кеңестеріміз көңіліңізден шығып жатса, лүпіліңізді басып, өзіңіздің ұнатқаныңызды көрсете аласыз. Және де видеомызды көріп болғаннан кейін біздің каналымызға жазылуды ұмытпаңыз. Келесі сәрсенбі күні кездескенше қош сау болыңыздар. Рахмет.